Сөз кезегі өзіңізде, Бейбіт Қайыржанұлы. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Разрешите поздравить всех с началом нового учебного года. Пожелать вам успехов, здоровья. Құрметті әріптестер, биылғы оқу жылы басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге толағай табыс тілеймін. Дендеріңізге саулық тілеймін. Бұл оқу жылын басталуымен де тағы да бір қатар жемқорлыққа қарсы атқарылып жатқан шараларымызды қайра қолға алуға тура келіп отыр. Өздеріңіз білесіздер. Оның алдында да біз бірқатар жұмыстар атқарған болатынбыз. Мектепте, балабақшада ақша жинау мәселесі бойынша бүгін таңда да жаңағыдай ата-аналар наразылығы туып жатқандар, тағы да бір шағымдар түсіп жатқан кей жағдайлар бар. Садиктерде де мысалы үшін жаңағыдай әртүрлі керек жарақтарға ақша жинау, мектепте де тағы да осындай қайрадан өз жолына қайра қойып, бұл жұмыс қайрадан ата-аналар комитет жаңағыдай чаттар создавать етіліп, ата-аналар осы жұмыста қатты жұмыс атқарып жатқан, сондай бізге ақпарат келіп отыр. Сіздерге өтініш, бұны тағы да бір ескертіп айтсаңыздар, бүкіл мектеп басшысына, мектепке дейінгі білім ұйымдарына ақша жинау бойынша. Ертең бұл жалғыз бұл жерде ата-аналар емес, ол ертең класс жетекшісінде де жауапқа тартылуына әкеп соқтырады. Мектеп басшысында да өздеріңіз білесіздер, осыдан 1-2 жыл бұрын 500 теңге үшін Саранда да қаншама не болған білесіздер. Әлеуметтік желіге дейін шығып, телевидение бәрінде көрсетіп, 500 теңгесін еткен үшін тағы да басқа қалада бір осындай жағдайлар болған. Уважаемые коллеги, с началом учебного года мы опять сталкиваемся с проблемой поборов в школах, дошкольных учебных заведениях. Опять тоже поступают жалобы и недовольствие со стороны родителей, дошкольных организаций и средних организаций, то есть в школах. Огромная просьба еще раз провести разъяснительную работу с директорами дошкольных организаций, директорами школ, со всеми учителями, классными руководителями, чтобы довели информацию. Есть административная ответственность, есть уголовная ответственность. Вы знаете, да? До 2 МРП это административная ответственность. Выше 2 МРП это уголовная ответственность. То есть завтра, чтобы не получилось так, что первый руководитель, то есть будет нести ответственность по закону. Еще раз огромная просьба довести до всех руководителей. У нас это, то есть до карантина это было, то есть каждый год мы проводили эту работу, ну, с момента карантина, с момента, что дети ушли на дистанционное обучение, почти, 2 года, и в этом году все вышли на офлайн обучение, опять участились случаи поборов со стороны родительского комитета. Здесь, я думаю, большую роль должен играть, то есть попечительский совет. В свое время Шаптан хорошо на работу, то есть Горанова проводила, то есть были конкретно, то есть были поставлены задачи, что как активизировать работу попечительских советов. Если да, есть которые желающие помочь садику, да, дошкольной организации, или школе, да, есть которые спонсоры, может быть, или другие там бизнесмены, да, пожалуйста, все эти вопросы через попечительский совет, можно было проводить эту работу. На сегодняшний день, по-моему, вопрос еще до сих пор, то есть, стоит по работе попечительских советов, там, не знаю, ряд, по-моему, проблем есть с открытием счета или еще какие-то моменты, я подробности еще не знаю. Хочу вас еще раз попросить довести до всех руководителей, чтобы завтра не получилось так, что у нас будут привлекаться административной ответственности, уголовной ответственности. Құрметті мектеп басшылары бұл жерде қосымша
білім бөлім басшылары. Бұл мәселе ақша жинау тоқтағандай емес. Жылда бұл жұмыс жалғасып жатыр. Әртүрлі түсіндірме жұмыстарымызды жүргізіп жатамыз. Қандай бір кездесулер болсын, барлығында әкімшілік жауапкершілік бар екенін, 2 айлық есептік көрсеткішке дейін әкімшілік жауапкершілік, 2 айлық есептік көрсеткіштен асқан жағдайда алған сыйақысы ол қылмыстық жауапкершілік болып табылатынын бірнеше кездесуде сіздерде тарапынан может жаңағындай жұмыстар жүргізіліп жатқан шығар. Жаңа біз айтып отырмыз, біз карантинға кеткелі бұл тыс қалып қойды бұл жұмыс. Бүгін қайрадан осыны жандандыру керек, тағы да түсіндірме жұмысын жүргізу керек. Әр мысалшын мектеп басшысы, класс жетекшімен және де мысалшын әр мұғалімға түсіндіріп айтса осындай. Әртүрлі жағдай болады мысалшын. Енді может бұл мектепке қаражат или жаңағындай балабақшаға может жетпегендіктен кейбіреулер барып жатқанда шығар, енді білмеймін ғой мен. Толық қаржыландырмай жатқаннан себебі білім саласына әжептәуір ақша кетеді, сонда да жетпей жатады бүгінгі таңда. Толық мектептер ремонттан өтпеуі, садиктар, тағы да басқа мысалшын элементарный кезде мелға шейін таба алмай қалады күндер болады. Бірақ бұл жерде ескертерім, ата-аналардан ақша жинамауды сіздерден. То есть ата-аналар комитетімен тағы да бір жұмыс жүргізілсе, түсіндірме жұмыстары. Қазір білесіздер, бізде енді өзімізді ата-анамыз білесіздер, 2 группа ашылады. Біреуі мысалшын класс жетекшісі бар группада, екіншісі класс жетекшісі жоқ, ата-аналар ғана группасы. Сол жерде бір ата-ана жаңағын мысалшын енді бір істі қолға алады, бір көрінгісі келе ма, бір жағымпаздандық па, бір басшыға ма, класс жетекшіге ма, осы істі алайық, қолға алайық, істейік деп үгіт насихат жүргізеді. Жаңағындай. Сонан ол жерде мысалшын әртүрлі жағдайлар болады. Біреуінің шамасы келеді, жаңағыдай ақша беруге, біреуінікі келмейді. Сол себептен көмектесем деген адамдарға өз еркімен жаңағыдай қамқоршылық кеңес арқылы көмек көрсетсе. Естіліп отыр ма мен? Құрметті білім бөлім басшылары, мектеп директорлары, естіліп отыр ма мен айтқаным? Естіліп отыр бәрі. Көсімшалдан сәлематсыз, сізде қатысып? Мен қатысып отырмын. Қалыңыз қалай? Тамасы. Мен тағы да сұрақтарым бар, қазір айтамын, сіз тыңдап отырмын бірінші. Біз жалпы осыда көп уақытты алмайық деп, осы жұмысты қайра қолға алсақ па деп, көп уақыттарыңыз алмай. Жалпы мен айтып өттім енді. Екі тілді айттым деп ойлаймын. Бейбіт Кәржанович, айтып өттіңіз, мен былай. Мен жаңа қыздарға да айтып жатырмын. Бізде аппаратный совещаниялар бар. Апта сайын өткіземін мен. Мына кісілердің жұмыстары қазір көп. Сондықтан біз қарсы емеспіз. Вторник күні до школа. Аппаратный совещание, пожалуйста, қатысыңыз. Среда күні спецкор, бәрі детский дом, біздің директорлердің бәрі лично қатысады. Пожалуйста, ТИПО, пятница күні. Полный, біз только сол аппаратныйда, мен бір сұрайтын нем, аппаратныйға қатысып, сол күндері разъяснение берсеңіз. Болады ма солай? Жақсы, ондай болса келіп солай істеп отырып болады. Сөйтейік онда. Өйткені қайта адамдарды жинай бермей, ата-аналар звондап жатыр көп. Біздің басшыларымыз что-то зум совещаниеден шықпай қойды. Работать некогда. Коллеги, добрый день еще раз. Хочу еще раз сказать, вот полностью поддерживаю Бейбит Кәржановича. Вы знаете, вчера опубликованы были мои телефоны по всему Казахстану. Я теперь сижу личным секретарем ваших и отвечаю на все вопросы. Не даете разъяснения ни родителям, никому. И приходится, все набирают меня. Сегодня я опубликую все телефоны руководителей отделов образования, ваших всех замов, там, кто там у вас есть, своих замов с телефонами. Будьте добры, выходите на связь, отвечайте на вопросы. Очень сложно, я не могу сутками сидеть и отвечать на вопросы. Даже элементарно директора не могут объяснить 5-дневку и 6-дневку. Вопросами закидали с 5-дневкой меня. Коллеги,
решение о 5-дневке, 6-дневке решает коллектив школы в зависимости от учебного плана, комплектования классов, проектной мощности школ и кабинетов. Это не управление образованием диктует вам 5 дней или 6 дней. Вы сами решаете. Объясняйте родителям, что это наше решение, у нас не хватает кабинетов, школа старой постройки или там еще что-то, я не знаю. Нет, они все мне тут, я сегодня целый день сижу, объясняю, что такое 6-дневка и 5-дневка. Это что такое? По сборам денег. Абсолютно согласна. Еще раз, Бейбит Кажанович, все, больше предупреждать не будем. Вчера Асхат Канатович тоже сказал об этом на совещании аппаратном. Будут сборы денег, мы будем перенаправлять в финорганы. Все. Пусть там разбираются. Хватит уже всех уговаривать. Что за детский сад мы устроили? Каждому объясняем, не собирайте, не берите, не собирайте, не берите. Нет, как будто назло все делают. Это все проводится, потому что звонки идут от этих родителей. Есентай Мукатаевич, разобрались? Директор Дворца школьников приглашен. Сейчас после этого совещания будем разбираться. Еще раз повторяю, коллеги, никаких сборов денег. Никаких, ни на что, ни на ремонты, вообще нету этого. Перестаньте заниматься этим. Уже другие времена, сейчас вот эта открытость, все видно, все слышно и все знают. И за 5 копеек начнете потом славиться на весь Казахстан. Вообще, Бейбит Кажанович, я считаю так. Вы предупредили, все. Теперь звонок, все, сразу возбуждайте и все. Не надо никого уговаривать. Все хорошо, все хорошо. Сөйтейік, потому что біз қорқытамыз. Олар қорықпайды уже ештеңеден. Қандар үйренді олардың бәріне. Сейчас мониторят госзакупки у меня. Я дала поручение. Мониторят дошколу по питанию. Сейчас вытащат мне аналитику. Мы и так увидим это все. Сейчас я по спецкорам питания мониторю. Мы сделаем это все. Эта цифровизация приведет к тому, что все будет видно. Поэтому, коллеги, наша задача вас предупредить. Мне не хочется вместе с вами краснеть. Ни перед министром, ни перед родителями и так далее. Поэтому большая просьба. Давайте работать в рамках закона. Закон, он и есть закон. Вопросы есть, коллеги? Бейбит Кажанович, есть вопросы? Если вдруг кто-то на вас наговаривает, если какие-то сведения не подтверждаются, вчера Асхат Канатович сказал, сразу же подавайте в суд. Еще раз хочу директоров предупредить. Вчера в чатах то, что там пересылали из-за деления часов, там многие, я всех учителей посмотрела, кто это пишет. Предупредите своих учителей. Прежде чем пересылать это в чатах, лучше 10 раз пусть подумают. Потому что я вызвала к себе этих учителей некоторых и сказала, я подам в суд о защите чести и достоинства. Все на месте, бюджет весь, вы все зарплату вовремя получаете. Никто тут дурью не мается. Отделы образования головы поднять не могут. Поэтому, если у вас есть факты, пусть идут сразу же в Бейбит Кажановичу, пусть подают в суд, мы ничего против не имеем. Все имеют право. А просто так, чтобы какой-то этот товарищ написал чушь какую-то, и все друг другу пересылают и радуются, это не красит. Родители жалуются на нас. Нету никакого воспитания у наших учителей. Вы не воспитываете их там тоже. Что-то все в деньги углубились и никак выйти не могут с этого процесса. Поэтому, пожалуйста, разъясняйте. Если сведения не подтвержденные, 10 раз подумайте. Наверное, я сейчас прецедент создам, пару учителей найду, которые это писали, перетовали, и подам на них в суд о защите чести и достоинства. Потом посмотрю я. Полностью поддерживаю Гульсум Шабдановна. Вы знаете, есть уголовная ответственность за распространение недостоверной информации, влечет за собой, то есть определенно, да, ответственность. А то аузнагиген жазат, потом мы сидим тут, выслушиваем.
еще раз хочу Поэтому довести добрый. все вот эти факты, какие-то там поборы, да, или сборы, дача, взятки или какие-то официально, то есть регистрируются уполномоченным органом. После этого только возбуждается уголовный или административный, дела в отношении тех или иных лиц. То есть не так просто мы там услышали у дяди Васи или там еще у кого-то. Конкретно, если есть заявитель, мы им говорим, пишите заявление, официальное заявление регистрируется, потом уже проводится ряд мероприятий по привлечению к административной ответственности или к уголовной ответственности, чтобы вы все понимали. Просто чисто из-за этого сообщения или еще каких-то есть, то есть административное уголовное дело не возбуждается. Поэтому еще раз предупредите, пожалуйста, чтобы не получилось так из-за, как говорится, 500 тенге или 1000 тенге, чтобы не пострадали ответственные лица. У нас были случаи с сотрудниками правоохранительных органов, и за 20 тысяч тоже были привлечены уголовной ответственности, за 200 тысяч тоже уголовная ответственность. То есть, я не знаю, там сумма небольшая, при этом они лишились должностей, получили сроки, штрафы определенные. Так что огромная просьба довести еще раз информацию до всех руководителей школ, до родителей, до родительских комитетов, через классных руководителей. А если там будет клевета на ваш адрес, конечно, вы имеете, то есть подать на их в суд о защите чести и достоинства за распространение недостоверной информации. Если вопросов нету, не буду, то есть задерживать вас. Рахмет за участие. Сіздерге қатысқандарыңызға көп рахмет. Қосымшадан сізге де көп рахмет қолдау білдіргеніңізге. Бірігіп барлығымыз жұмыс атқаратынымызға сенімдімін. Бұл тапсырма елбасымен қойылып отырған тапсырма. Бүгінгі таңда жемқорлыққа қарсы күрес. Сол себептен барлығымыз бір жеңнен қол шығарып, бір жағадан бас шығарып, біраз жұмыстар атқарсақ, нәтиже болады деп сенімдімін. Рахмет. Бейбіт Кажанович, әріптестер, сұрақтарыңыз бар ма? Большое спасибо, коллеги, за участие.